Амансыздар ма, ардақты ағайын? Елдегі жағдайды естіп, біліп, көріп отырсыздар. Осыған орай Қазақстан ұлттық телеарнасы арнайы сұхбаттар циклін бастайды. Біздің студиямызға елдегі жағдайды біліп, көріп, сараптап отырған, елдің жағдайына алаңдап отырған азаматтар келеді. Студиямыздың алғашқы қонағы Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Ерлан Саиров. Ерлан Бияхметұлы, қайырлы күн. Студиямызға қош келдіңіз. Енді неше күннен бері түнде ұйқыдан күндіз күлкіден айырылып отырмыз. Жағдай енді ахуал күрделі, бірақ біршама түзелген де сияқты. Енді алғашқы, енді бүгінгі күннің басты жаңалығы Ұлттық қауіпсіздік комитетінің бұрынғы басшысы Кәрім Мәсімовтің ұсталғаны жайлы ақпарат. Расымен бұған дейін кеше де осы президент үндеуінде шетелдік лаңкестердің, бұл арнайы топтың ұйымдасқан террорлардың ісі деп баға берген еді. Осыдан екі күн бұрын Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Кемелев Тоқаев халыққа үндеуінде біздің елімізге қарсы заговор деді. Яғни заговор дегеніміз ол Қазақстан Республикасына, Қазақстан мемлекетіне, Қазақстан конституциясына және Қазақстанның халқына қарсы іс-қимылдар. Яғни кешегі Алматыда болған тәртіпсіздіктер олар бұрыннан бері жоспарланған. Өйткені өздеріңіз білесіздер, кесе Қасым-Жомарт Кемелұлы Қазақстанға 20 мыңнан астам лаңкес деді. Ал енді бүгін ақпарат келіп жатыр. Осы кеше ұсталғандардың, оның ішінде жойылғандардың, азаматтардың ішінде шетел азаматтары өте көп. Және олар Қазақстанға қашан келген, қалай келген. Сонымен бірге кеше өздеріңіз көрдіңіздер, мына біздің құқық қорғау органдарына қарсы іс-қимыл жасап жүрген топтар. Олар кәдімгіше ұйымдасқан. Дайындалған, ұзақ уақыт бойы дайындалған. Одан кейін дәл Алматының ішінде жақсы біледі. Қандай инфрақұрылым, әкімшілік, жаңағы телевидение, телевышка, инфрақұрылымның қай жеріне бару керек екенін, қашан бару керек екенін жақсы біледі. Және ең негізгісі, енді бізге әртүрлі ақпарат келіп жатыр ғой. Дәл, мысалы үшін, аэропортқа барған кезде, аэропортта охрана болған дейді. Ол жерде. Бірақ, ана лаңкестер келердің алдында бұйрық келеді. Сендер мына жерден кетіп қалдыңдар деген. Сонда менің ойымша, осы қазіргі таңда Қазақстан халқына, Қазақстанның мемлекеттігіне қарсы үлкен террористік шабуыл, және бұл шабуыл бұрыннан бері жоспарланған. Әрбір адамның өзінің нақты істейтін және істерін білет, және ең негізгісі, кеше өздеріңіз көрдіңіздер, бұлар Қазақстанның халқына, Қазақстан мемлекетіне қаны қарсы. Өйткені мынау Алматыда болған сойқан, кім өзінің үйіне осындай ойран топан жасайды? Мәселе сонда. Ертең, мысалы үшін, Қазақстанның халқы Алматыны көрген кезде, мынау көзіңе жас келеді. Екіншіден, қазақ қазаққа қашан қарсы шыққан? Жарайды, қазақ қазақпен бір кішкентай ғана ұрысысар, бір кішкентай төбелесер, басын кесе ме? Жап-жас балалар, иә, міне, мәселе осында. Яғни бұл жерде қазаққа, Қазақстанға қаны қарсы топтардың іс-әрекетті білу керек. Иә, енді бүгін Кәрім Мәсімовтің ұсталып жатқан бабы да мемлекеттік сатқындық деп аталады. Оның қасында тағы бірнеше адам ұсталды дейді. Әзірге тергеу жүріп жатыр, сондықтан оның есімдері жарияланбады. Мемлекеттік сатқындық деген ол ақпаратты бүгіп қалу. Сонымен бірге мысалы үшін мен жорамалдап отырмын. Шетелден келетін жаңағы тобырларды Қазақстанға кіргізіп жіберу. Оларды Алматының айналасында топтасып жатқан кезде ақпаратты айтпау. Сонымен бірге және мына екі күн болды, мысалы үшін мен Алматыдан бізге хабарласып жатыр. Анау ең басында мынау ереуілге, бейбіт ереуілге шыққан кезде, сол бейбіт ереуілшілермен келісіп, бұны тоқтатуға болатын еді. Бірақ дәл сол кезде сырттан күштер кіріп кеткен. Міне, сол сырттан келген күштер провокация жасап, жаңағы құқық қорғау органдарына кәдімгі шабуыл, кәдімгі атака жасаған. Және атака болған кезде ол кәсіпқой, профессионально. Анау біздің балалардың қай жерден тебу керек екенін біледі. Және ол мынау каскада тұрған азаматтардың қай жері ашық екендігін біледі. Яғни бұлар бұрыннан бері дайындалған профессионалдық топтар. Мәселе сонда. Ал енді бұл не үшін қажет? Енді өздеріңізге белгілі, Қазақстан өте бай. Сонымен бірге Қазақстанның 30 жылдық өзінің тұрақтылығы бар. Және
Kazakistan şunday tügürüp köptügün sırtkı küçtürge burundan gelip jatkan. Özü bir lakamoy kusok sıyaktı. Sonuçta bugün taqda eñ negizgi mesele Kazakistan'ın tävelsizdigin, Kazakistan'ın territoriyalık tutastığın saqtap kalu. Mesele mınau Kazakistan'da bugünkü taqda ana ar türlü emiratlarga bölü jeñege попыткасы болган тәрізді. Өйткені неге Алматыны бөліп алады? Және Алматыға келген кезде жаңағы содырлар Алматының сыртына блокпосттар қойып тастаған. Яғни азаматтар кіре алмайды және шыға алмайды. Ол ненің белгісі? Мәселе осында. Яғни бүгінгі таңда мынау Қасым Жомарт Кемел Тоқаев осы 3 күннің ішінде бірінші Қазақстанның территориялық тұтастығын сақтап қалды. Екінші жаңағы азаматтардың өмірін Өйткені, мынау конституцияда біздің Қазақстанның ең негізгі құндылық адам және адамның өмірі дейді. Міне, солардың өмірін сақтап қалды. Үшінші, енді лаңкестік топтарға жүйелі түрде қазір қарсылық болып жатыр. Бірақ өкінішке орай, мынау біздің құқық қорғау органдарының ішіндегі де кемшіліктер көрініп қалды. Иә, оны кеше мемлекет басшысы өзі де атап өтті ғой. Оны біздің президентіміз кеше атап өтті. Біріншіден, енді Қазақстанда бұндай болған жоқ қой бұрын, бұндай төтенше жағдай. Сондықтан, мынау ұйымдасқан тобырға қалай қарсы тұру керек? Соның методикасы біріншіден жоқ. Екіншіден енді біздің құқық қорғау органдарында өзіміздің жас қазақтың балалары ғой. Олар басында сол мына өзіміздің қазақтар бұларға қарсы шықпаймыз деген пиғыл танытты. Олар білген жоқ қой олардың террористтер екенін. Халық деп ойлады, бейбіт тұрғындар деп ойлады. Халық деп ойлады ғой. Иә. Үшіншіден мынау кәдімгі құқық қорғау органдарының ішіндегі тәртіп мәселесі. Яғни неге Алматыда мына инфрақұрылымдық жаңағы ірі орындардың барлығы күзетке алынбаған? Біріншіден неге Алматыда оларға қарсы дабыл қағылмаған? Неге 3 күн бойы осы Алматыда содырлар Алматының ішінде өздері билеп төстеп жүрді? Стратегиялық әлеуметтік нысандар мысалы. Билеп төстеп жүрді. Одан кейін мынандай бір заңдылық бар. Халықтың 0.1% егер ол ұйымдасқан болса, қанпезер болса, басқа халықтың 99.9%-на өзінің өктемдігін жүргізе алады. Оны Алматыдағы мына жағдайда көрсетті. Міне, сондықтан біздің қазіргі таңдағы ең негізгі мәселе конституцияны қалпына келтіріп, біріншіден заң және тәртіпті қалыпқа келтіріп, одан кейін бүгінгі таңда мына президенттің істеп жатқан бүкіл істерінің барлығына біз қазір топтасуымыз керек. Ол саяси да, экономикалық, әлеуметтік мәселелердің барлығы шешіледі. Президент айтты, мына бейбіт митингте қойылған бүкіл талаптардың барлығы орындалады. Ол дұрыс және әділетті талаптар. Ал енді мынау Қазақстанның халқына, Қазақстанның мемлекетіне қарсы жасап жатқан топтар, олармен бітіспес күрес жасау керек. Өйткені, бүгінгі таңда мынау Қазақстан мемлекеті оларға тойтарыс бермейтін болса, онда Қазақстанда Ливан, Югославия, Ауғанстанның сценарийі кіріп кетеді. Яғни мемлекет девальвацияға ұшырайды. Югославия деген мемлекет болған. Ол жерде бір халық тұрады. Бір халық. Бірақ оларды жаңағы мынау дін жағынан бөліп тастағанда Югославия мемлекеті бір халық қазір бір-бірімен жауласып 30 жыл бойы бір-бірімен сөйлеспейді. Қаншама қан төгілді. Сондықтан Қазақстанда ең негізгі мәселе қазір ол біздің тұтастығымызды, бірлігімізді, ынтымағымызды сақтап қалу. Бізде саяси реформада іс жүзіне асады. Біздің экономикамызда әділетті болады. Оған қазірдің өзінде фундамент бар. Бүкіл жаңағы экономикалық саясаттың барлығы адамға, адамның өміріне бағытталған болады. Бірақ қазір, дәл қазір барлығымыз бір уақыт тоқтап, жан-жағымызға қарап, кешегі ынтымағымызды, кешегі ықпалдастығымызды қайтадан қалыпқа келтіруіміз керек. Біз Қазақстан біздің өзіміздің ортақ шаңырағымыз, бұл біздің үйіміз. Енді өзінің үйіне анау Алматыдағы сияқты, немесе Талдықорғандағы сияқты сонда ойран топон жасай ма? Қазақстанды жақсы көретін азамат, Қазақстанды сүйетін азамат сөйтіп істей ме? Істемейді. Яғни бұлар, бұл топтар Қазақстанның мемлекеттілігіне және Қазақстанның халқына қарсы азаматтар деген сөз. Түсінікті, енді сыртқы күштер туралы көп айттыңыз. Енді кеше президент елде отырып, іштегі әсіре белсенділер арандатушылыққа шақыратын,
сондай азаматтар, кейбір енді бәрі емес, дегенмен де осы әлеуметтік желілерде өте белсенді блогерлер неше түрлі үндеулер тастайтын сол кісілердің жауапкершілігіне де назар аударды. Мәселе мынада. Біз мен мысалы үшін өзім демократияны қалаймын. Бірақ демократия дегеніміз ол вакханалия. Анау тәртіп бұзушылық, анархия, мемлекетке тиісе берушілік емес. Демократия дегеніміз ол норма, процедура, заң және тәртіп. Міне, бізде біздің азаматтарымыздың ішінде демократия дегеніміз міндетті түрде жаңағы билікке қарсы шығу керек, бірақ қарсы шыққан кезде бұзақылықпен қарсы шығу керек. Ойына келгенін айту, немесе жаңағы бірдеңеге үндеу. Иә, мына құқық қорғау органдарына қарсы бір әңгіме айту деген сияқты жаңағы пиғылда ауысып кеткен ол олай емес. Демократия дегеніміз дүниежүзілік өз демократияның стандарттары бар. Ол ең бірінші норманы орындау, процедураны жасау, заңға бағыну және құқықтық тәртіпті сақтау. Мысалы үшін өздеріңіз көріп отырсыздар ғой, Еуропада не болып жатыр. Еуропада сол жаңағы мынау вакцина қарсы шыққан топтардың барлығын жаңағы ит қосып қойды. Одан кейін былтыр мысалы үшін Америкада Капитолийге қарсы 1000 адам шықты. Осындай Капитолий дегеніміз енді Американың парламенті ғой, соны басып алды. Сол азаматтардың барлығын террорист деп жариялап, қазір ең жаңағы заңның ең қатал баптары бойынша олардың барлығын соттап жатыр. Ерлан Бекметұлы, дұрыс айтасыз, осы демократияны ілгерілету мақсатында президентте 2020 жылдың мамыр айында арнайы сол бейбіт шерулерді өткізу бойынша заң қабылдады жаңа. Бірақ осы заңды теріс түсінгендер де бар сияқты, өйткені бұл бейбіт шерулерді құқық қорғаушыларды таптау, тіл тигізу немесе сол заңнан да өзін биік қою деп түсініп қалғандар бар сияқты, иә? Бізде біздің ең негізгі проблемамыз, біз соны қазір түсінуіміз керек. Біздің ең негізгі құндылығымыз ол Қазақстан мемлекеті. Қазақстан мемлекеті болмайтын болса, онда мына жердегі азаматтардың барлығы өзінің шаңырағынан айырылады. Сондықтан Қазақстан мемлекеттігін ұстап тұрудың бір механизмі ол демократия. Бірақ демократия дегеніміз ол анархия, вакханалия, жаңағы балағаттау емес. Демократия дегеніміз ең негізгі тәртіп. Сондықтан бізге қазір саяси өзіміздің мәдениетімізді арттыру керек. Анау кезінде Махатма Ганди айтып кеткен, менің өзімнің көзқарасым, менің ішкі пайымым. Ол басқа біреудің беті пайда болған кезде сол жерде тоқтайды. Яғни біз мына өзіміздің ішкі пиғылымызды, ойымызды жеткізудің өзінің мәдениетін жасауымыз керек. Мәселе сонда. Екінші, біз өзіміздің ойымызды айтқан кезде мына түйсігімізде бір нәрсе болу керек. Біздің ең негізгі құндылық Қазақстан Республикасының тәуелсіздігі, егемендігі, Қазақстанның мемлекеттілігі. Егер де оған девальвация болатын болса, онда біздің экономикалық саясатымыздың, біздің жаңағы саяси пиғылымыздың не қажеті бар? Мәселе сонда. Сондықтан бүгінгі таңда Қазақстан Республикасының азаматтары, біздің өзіміздің ағайынымыз барлығымыз, біз түсінуіміз керек. Қазіргі таңда мынау біздің мемлекеттілігімізге қауіп қатер төніп тұр. Біздің егер біз ертең ыдырап кететін болсақ, Қазақстанды қайта жию мүмкін емес. Мынау айналамыздағы мемлекеттердің практикасы оны көрсетіп отыр. Сондықтан бүгінгі таңдағы ең негізгі мәселе мынау қазір заңға келіп, тәртіпті сақтап, Қазақстан Республикасының президентінің жарлықтарын, оның үндеулерін орындау. Біздің елімізде тәртіп орындағаннан кейін, заң күшіне енгеннен кейін біздің еліміздегі экономикалық реформа, саяси трансформация, әлеуметтік мәселелердің барлығын шешудің реті келеді. Оны біздің президентіміз айтты. Мен осы 11-де экономикалық мәселелер бойынша және өзімнің шешімдерімді айтамын. Онан кейін Қазақстандағы мынау саяси трансформация бойынша өзімнің ойымды білдіремін деді. Енді әрине бүгінгі таңда Қазақстанның ішінде әлеуметтілік әділеттілік мәселесі бар. Қазақтардың кедейленіп кетуі бар. Сонымен бірге Қазақстанның өзіміздің жастарымыздың жұмысқа таба алмауы, олардың білім ала алмауы бар. Оны жасыратын несі бар? Ол жасырған және ауруын жасырған өледі дейді. Оны президент өзі де мойындап отыр. Президент айтты оны. Міне осы мәселенің барлығына президент нақты-нақты тапсырма беріп, және трансформацияның
жол жасайтын болады. Мәселе сонда. Енді қазір біз өзі халыққа өтірік айтпауымыз керек. Міне осындай проблема расында да бар. Мына 30 жылдың ішінде әрине біраз қателіктер кетті. Енді осы қателіктерді тезірек және оңтайлы түзеу керек. Біздің мемлекеттілігімізге 30 жыл, 30 жыл деген ол шынын айту керек аз. Міне бірақ сол 30 жылдың ішінде біз мемлекеттік институттарды құрамыз. Мынау жаңағы Астананы көшіреміз деп, мынау көптеген қаржыны біздің халқымызға берген жоқ. Келесі этапта енді біз өзіміздің Қазақстан халқының, өзіміздің ағайындарымыздың әлеуметтік жағдайын түзеуге және олардың білімін көтеруге, тұрмысын көтеруге жағдай жасауымыз керек. Және президент оны айтты, біз солай істейміз деп. Кеше де үндеуінде соған кепілдік берді ғой. Иә. Ерлан Бекметұлы, енді осы неше күннен бері жалғасып жатқан жағдайға байланысты елең алаң болып отырған елге, көрерменге айтарыңыз болса, қазір осы сәтті пайдаланып құрметті біздің ағайын, құрметті біздің туыстарымыз, мемлекеттің ең негізгі құндылығы ол біздің Қазақстанымыздың, қазақтың мемлекеттілігі, біздің конституциямыз, адам өмірі, яғни біздің туған туыс, біздің ағайын жекжаттың өмірі және заң тәртіп. Енді осыны біз ретке келтірмесек, онда Қазақстанның территориялық тұтастығына, біздің мемлекеттілігімізге үлкен зиян келеді. Сондықтан қазір осы Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың конституциялық тәртіпті қалыптастыруға және біздің еліміздің тұтастығын сақтап қалуға бағытталған қадамдарын қолдайық. Болашақта саяси реформа, әлеуметтік трансформация мәселесі шешіледі. Келісіп пішкен тон келте болмайды. Сондықтан ағайын, ынтымақ, бірлікте болайық. Көп рахмет, Ерлан Бекметұлы, студиямызға келіп осындай пікір айтып сұхбат бергеніңіз үшін алғыс айтамын. Ардақты ағайын, естеріңізге сала кетейін, бізде қонақта Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Ерлан Саиров мырза болды. Ал біз әр сағат сайын ақпарат таратуды, осындай арнайы сұхбаттарды беруді жалғастыра береміз. Елдігіміз сыналатын сәтте бірлігімізді сақтайық, аман сау болайық.